Павлодарда соңғы бірнеше аптада ауа температурасы көтеріліп, аптап ыстық сақталуда. Соның салдарынан жедел жәрдемнің көмегіне жүгінген тұрғындар саны артты. Мұндай ауа райында ыстық өтуден қалай сақтану керек, тілшіміз баяндайды. Демалыс күндері жедел жәрдем станциясы үшін қарбалас уақыт болды. Медициналық авиация бөліміне аудандық ауруханалардан қоңырау көп түсті. Бұған дейін күніне 1-2 шақырту болса, бірнеше күнде оның саны 5-ке дейін жеткен. Жедел жәрдем көмегіне жүгінгендердің басым бөлігі ыстықтан зардап шеккен. Негізгі себептер олар жүктілік ерте босанған әйелдер болған. Потом шала туған нәрестелерге шақырту болған. Біз жай бытовой айтамыз ғой, инфаркт миокарда деген ауруларын шақыртуы болды. Және қан миға құйылған сонда шақырту болды. Қазір ауырай өздеріңіз білесіз ғой, ыстық, өте ыстық. 35-ден астам температура ауырайының, сондықтан шақырту келіп түседі. Және әрбір адам өз ағзасын мөлшерін білмейді, өйткені көбінесе далада болады, а далада өте ыстық қазір уақытта. Дәрігерлер күннің көзінің тікелей түсуінен қорғану керек екенін ескертеді. Ыстық пен қапырық ауа әсіресе созылмалы аурулары бар жандарға қауіпті. Сондықтан ыстықта далаға бас киім және көзілдіріксіз шықпаңыз, сондай-ақ жиі су ішіңіз. Жұлдыз Қабылденова, Евгений Олейник, ертіс ақпарат.